Мешін жылы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Құдайберген Қалиевтің де есінде ерекше сақталмақ. Елбасы жерлесіміздің еңбегін ерекше бағылап, мемлекеттік награда парасат орденімен марапаттады. Құдайберген Қалиев 50 жыл бойы ауыл шаруашылығы саласында ауыз толтырып айтарлықтай ілкімді істер атқарған. Оған қоса ұлт көшбасшысының өміршең бағдарламаларын жүзеге асыруға атсалысыпты. Басында істеген еңбектерімізді зор бағалап атқанына көп-көп рахмет айта келе, әрі де денсаулығымыз бар болса, жастарды тәрбиелеу мәселесіне, өткен өмірдегі алған жақсы-жақсы есімізде қалатын жағдайларда сол жастарға айтып, жастарды үйретіп, әрмен қартай осы әсіресе еңбекке тәрбиелеу, екінші мынау бірлікті нығайту, ұлтаралық қарым-қатынасты жақсарту мәселелеріне өз күшімді аямай саламын деп айталамын. Және де жай отырмай қоғамдық жұмыстарға қатынасып, осы Петропавл қаласында үлкен мешіт салынып жатыр. Сол мешіттің қорының бастығы болып, осы көпшілік жұмыс қой, соны атқарып жатырмыз. Қалалықтар біледі, қазір жақсы, сол бой көтеріп келе жатыр, алла жазса сол келесі жыл оның 18-19 жылын бас кезінде өткіземіз бе деген, қолданысқа өткіземіз бе деген ойымызда бар.